Шымкент қаласы сарай мақта. Алайда эпидемиологиялық ахуал әлі де алаңдатарлық дейді мамандар. Сондықтан да вакцинациялау қарқынды жүргізілуде. Бүгін мегаполиске отандық вакцина КазВактың 4000 дозасы жеткізілді. Енді тұрғындар екі түрлі екпені таңдау бойынша алалады. Жағдайда толығырақ әріптесін баяндасын. Індет жұқтырғандардың саны өткен аймен салыстырғанда 4,5 есеге өскен. Ауырған науқастардан COVID-19 инфекциясының өте қауіпті 3 штампы да анықталыпты. Айта кетейік, Шымкент қаласы 15 сәуірден бастап, күні бүгінге дейін қызыл аймақта болды. Қала бойынша сәуір айының 25 күніне 2131 жағдай тіркелсе, наурыз айының сол мезгілінде 473 жағдай тіркеліп, ауырғандардың саны 4,5 есеге өскен. Сонымен қатар, Шымкент қаласының ауырған науқастардың ішінен британиялық, оңтүстік африкалық және бразилиялық өте ауыр ағымда өтетін түрлері анықталып отыр. Бұл тікелей жоғарғы өлім жағдайына әкелетіні мәлім. 2021 жылдың 1 қаңтарынан 25 сәуір аралығында оқушылар арасында COVID-19 зертханалық расталған 329 жағдай тіркелді. 2020-2021 жылының басынан алсақ, мектеп оқушыларының арасында коронавирус инфекцияның 354 жағдайы тіркелген, оның ішінде 133-ші офлайн режимде оқыған, 221 оқушы қашықтан онлайн форматта оқығаны анықталды. 31 мектепке бүгінгі күнге карантинде жабық тұр қазір осы кезеңге. Шымкент қаласында бүгінгі күнге дейін коронавирусқа қарсы Спутник V вакцинасын 78800-ге жуық адам қабылдады. Қазіргі таңда екпе егу пункттерінің саны 42-ге көбейген. Енді тұрғындар отандық вакцина КазВакты немесе Спутник V вакциналарын таңдау бойынша қабылдай алады. Сол 1 ақпаннан бастап кешегі 25 сәуірге дейін Шымкент қаласы бойынша 78800-ден аса адам 1 компонентін алып Спутник V, яғни гамковид вакцинасын алып үлгерді. 2 компонентімен 8044 адам вакцинацияланды осы уақыт аралығында. Әрине, 2 вакцинацияны өздеріңіз білесіздер, 21 күн аралықпен 22 ақпаннан басталған еді. Міне осы 22 ақпаннан бастап бүгінгі күнге дейін 8044 адам вакцинацияланды. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі ғылым комитетінің биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институты базасында өндірілген КазВак, яғни отандық вакцинамыз келіп қабылданды. Бүгінгі күні барлық бастапқы медико-санитарлық көмек көрсету ұйымдарына, яғни емханалар мен медицина орталықтарына тарқатылып жатыр. Яғни енді тұрғындарда, халықта таңдау болады. Спутник V гамковид аласыз ба, барғанда айтасыз, немесе КазВак отандық вакцина аласыз ба. Бұл отандық вакцина Спутник гамковид вакцинасынан айырмашылығы инактивирленген вакцина, яғни белсенділігі жойылған вакцина. Гамковид вакцинасы, өздеріңіз білесіздер, осы уақытқа шейін айтып келдік, комбинирленген векторный вакцина болса, минус 18 градустан төмен уақытты сақтайтын және тасымалданатын алмына КазВак вакцинасы плюс 2 плюс 8 градуста сақтайтын инактивирленген вакцина. Айта кетейік, 2021 жылдың 23 сәуірінде Шымкент қаласының бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің ашық жобасына қатысатын субъектілеріне шектеу шараларын бекіту туралы қаулысы шыққан болатын. 26 сәуірден бастап қаулы өз күшіне енеді. Ашық жобасының принципі, мысалы, нысанға веб-приложение деген, нысанға ашық веб-приложение деген бар. Сол веб-приложениемен келгенде әрбір тұлға, мысалы спа орталықтары болсын, үлкен-үлкен фитнестер болатын болсын, ол адамның COVID-19 ауыршаңдығымен жақын арада қарым-қатынаста болмағаны, ауырмағаны, ямаса бір ПЦР тесті тапсырып оның оң нәтиже болмаған жағдайында ғана соған рұқсат етіледі. Ол деген сөз қолындағы мобильдік жаңағы құрылғысымен ол именно QR-код арқылы сол жердегі өзінің сол құрылғыға қойған кезде оның аты жөні, фамилиясы, оның сол веб-приложение, жаңағы контакты веб-приложение аурулар дегеннен сонда бар ма жоқ па сол анықтайды. Сол себепті карантиндік жүйеде отырып түрлі деңгейдегі нысандарға баратын адамдарды сол веб-приложение арқылы анықтауға болады. Ол деген біздің қазір 3 программа бірін-біріне қазір сәйкестендірілгенде, мысалы контактный дейміз, қарым-қатынаста болғандардың бар, веб-приложение, қарым-қатынас деген веб-приложение бар. Ауырған деген ол базада болады, базадан оның қарым-қатынасы базадағы және де оның тапсырған жағы
ПТР-тестінің нәтижесі жөнінде сол жерде сол көрсетіп тұрады. Мысалы, Иванов кірді, жағы оның ішіндегі бәр базаданық соның ішіндегі уже көрсетеді. Егер ол қарым-қатынаса болды, емесе карантинде отыратын адам осы нысанда жүр, карантинді режимді бұзып жатыр деген сондай сигнал келеді. Ол нысан, бұл жерде нысандардың бірінші жауапкершілігі арттыру керек. Сол кезде ол нысанның иелері бір-бір адамнан оқытып жатыр. Сол веб-приложение егер болатын жағдайда, ары қарай уже жұмыстар анықталған жағдайда ол карантиндік режимді бұзған адамдарға қандай шара көріледі деген сұрақ туындауы мүмкін. Ол кісілерге біле тұра өзінің денсаулығын, біле тұра емесе қарым-қатынаста болған біле тұра и жаңағы карантиндік режимде болуы тиіс кезінде карантиндік режимді бұзған үшін санитарлық-эпидемиологиялық бағытта ол кісілерге айыппұл салу мүмкін жеке тұлға ретінде. Арайлым Әріпбай, Ақжол Рахманқұлов, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.